Ақмола облысының Жақсы ауданына қарасты Терісаққан ауылы маңындағы Сароба кешенінде археологиялық зерттеу жұмысы басталды. Бұған дейін өңірдегі тарихи орындар кешенді түрде зерделенбеген еді. Сондықтан ғалымдар қойнауына сыр бүккен көне кешеннің талай құпиясын ашуға бел буып отыр. Сароба 10.000 шаршы метр аумақты алып жатқан ірі кешен. Ғалымдар бұл нысанды Сақ Сармат дәуіріне жатқызады. Нақты дәлелдер мен мәліметтер археологиялық зерттеу нәтижесінде анықталмақ. Кешеннің ортасында өзі Сароба деп қазақ атаған үлкен оба жатыр. Қорған. Диаметрі 100 метрден кем емес. Оның сыртында солтүстік жағында ұзындығы бір 70-80 метрдей, жалпақтығы бір 30 метрдей бір жалпақ дөңес жатыр. Дөңес қолдан үйілген дөңес. Одан солтүстікке қарай 7 дана 7 нысан жатыр. Ғұрыптық орындар. Дөңгелек кезінде балшықтан соққан дуал тәріздес. Ерте көшпелілер кезеңіндегі Ақмола облысындағы тарихи орындар көп зерттелмеген. Сондықтан Сарабаны кешенді түрде зерделеп, тың жаңалық ашуға үміттіміз дейді мамандары. Қазір ғалымдар кешен аумағын сканерлеп жатыр. Оған түркиялық мамандар тартылған. Şu anda arkamda gördüğünüz менің артымдағы құрылғы геомагниттік радар. Ол жерді сканерлеуге арналған 10 метр тереңдікке дейін алады. Ақпаратты жинаған соң осы аумақтың 2D, 3D кескін нұсқаларын жасаймыз. Қазба жұмыстары жер туралы толық ақпарат жиналған соң басталады. Түркиядан келген зерттеушілер заманауи қондырғылардың арқасында жердің сипаттамасын әзірлейді. Содан кейін обаның белгілі бір бөліктері ғана аршылмақ. Қазіргі таңда бұл жерде геоморфологиялық, геофизикалық зерттеулердің бір парасы атқарылуда. Алдағы уақытта бұл жерде толыққанды археологиялық қазба жұмыстары жүргізіледі. Яғни археологиялық қазба жұмыстары дегеніміз, яғни бұл жерге белгілі бір ғалымдар қатысады, зерттеушілер қатысады, қазба жұмыстары осы Сароба кешенінде атқарылады. Сароба кешенін зерттеу 3 жылға жоспарланған. Археологиялық қазба кезінде табылған жәдігерлерге ғылыми сараптамалық өңдеу жасалады. Ал кешен консервацияланып қалпына келтірілмек. Ермегіл Берген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.